Сәлеметсіздер ме? Сіздер ме заңырағай? Бүгінгі видеомызда 8-ші сынып, геометрия 490 БЖБ 1-ші нұсқа видеосы. Видеоға лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер. Бүгінгі талқыланатын бөлім жазықтықтағы тік бұрышты координаталар жүйесі және де қазір шеңбердің теңдеуіне байланысты да болмақ. Мына тапсырмалар жалпы сандарын немесе есепті жаттап алудан қажеті жоқ. Шығару жолдарын түсініп алсаңыздар, кез келген бақылау жұмысын өздеріңіз орындай алатын боласыздар оқушылар. Сондықтан бастайық. Бірінші тапсырма. С нүктесі А кесіндісінің ортасы. Егер С нүктесінің координатасы осында минус 4 пен 5 болса, А нүктесінің координатасы минус 6 мен минус 7 болса, Б нүктесінің координатасын табыңыз дейді. Жалпы қарағанда С нүктесі А кесіндісінің ортасы дейді. Өзімізге мысал ретінде AB кесіндісін салып қояйық мысалы. Мынау бізде AB кесіндісі болсын. С нүктесі осы екеуінің ортасы екен мінекей. Енді A нүктесінің координатасы бізде белгілі. Минус 6 да минус 7 екен. A нүктесінің координатасы минус 6 да минус 7. Ал С нүктесінің координатасы да белгілі екен. Минус 4 те 5. Енді бізге B нүктесінің координатасы белгісіз болып тұр. B нүктесінің координатасын басқа түспен қазір мынадай түспен жазып қояйық. Бұның түсінің координатасы белгісіз, сондықтан біз оны x, y деп қояйық. Осы x пен y табу керекпіз ғой. Жарайды, егер де балалар, жалпы қараңыздар, екі нүктенің координатасы берілсе, ол екі нүктенің ортасындағы нүктенің координатасын табу үшін, біз мына екі нүктенің, екі шеткі нүктенің координаталарын қосып 2-ге бөлеміз. Қосып 2-ге бөлеміз. Яғни, мысалы, A нүктесін x 1 y 1 деп алатын болсақ. B нүктесін біз x 2 y 2 деп алайықшы, жарайды, өзгертіп қояйық. x 2 y 2 болсын. x 2 y 2 болсын. B нүктесінің координатасы С нүктесінің жай ғана x пен y болсын делік. Не осындай болсын де координаталары. Формула бойынша мынау x Мына x1 мен x2-нің қосындысының жартысы. x1 мен x2-ні қосып 2-ге бөлсек, бізде мына бір 2 шығады. Сәйкесінше, y1 мен мына жердегі y2-ні қосып 2-ге бөлетін болсақ, мына бір y-тің мәні шығады. Міне, осыны қазір қолданамыз. Сәйкесінше, так, бізде x1, y1 бар ғой, минус 6, осы орындарына қоямыз міне x1-іміз. Мына минус 6 қосылған x2. Минус 6 қосылған x2 осы екеуін қосып 2-ге бөлетін болсақ, мына ортадағы x-тің мәні шығады. Ол бізде минус 4-ке тең. Көрдіңіздер ма? Келесі кезекте, мынау y1, ол бізде минус 7 ғой. Минус 7 мен y2-ні қосып 2-ге бөлетін болсақ, жаңа бізде 5 деген жауап шығады екен. Мінекей балалар осылай орындайсыздар. Яғни мынақта минус 6 қосылған x 2 2-ні мынақа минус 4-ке көбейтіп жібересіздер, минус 8 болады. Сонда x 2-нің мәні минус 2-ге тең. Мына жерде минус 7 қосылған y 2 мынада 10 болады. y 2-нің мәні бұл жерде 10-ға 7-ні қосса 17. Яғни b нүктесінің координатасы минус 2-де 17 болды деген сөз. Міне балалар осындай тапсырма. Жалпы түсінікті айттым деп ойлаймын. Былай ғой. Так, қалай көрсем болады тағы да. Тағы да бір түсіндіріп жіберетін болсам. А нүктесінің координатасы минус 6, минус 7 болды. С нүктесінің координатасы минус 4, және де 5 болды. В нүктесінің координатасы осы белгісіз болып тұр бізде. Белгісіз болып қалды. X2, Y2 деп қояйық. Сонда міне, мына екеуінің қосындысы, сосын соны 2-ге бөлсек, мына мән шығады. Түсінікті ғой. Мына екеуінің қосындысын қосып 2-ге бөлсек, мына ортасындағы мән шығады. Осыны қолданамыз. Кейде А нүктесі мен Б нүктесінің координатасын береді, С-ны тап дейді. Онда оңай, қосып 2-ге бөлесіздер, қосып 2-ге бөле саласыздар. Түсінікті айттым деген ойдамын. Сұрақтарыңыз болса, тайм кодты қалдыру арқылы сұраңыздар, жалғастырайық. Екінші тапсырма. AB центрі O болатын шеңбердің диаметрі дейді. Мысалы, кішігірім шеңбер салып қоятын болсақ, неке? Шеңбер салатын болсақ, центрі O болатын
диаметр дейді. Сон диаметр дегеніміз мінекей мынау. А, Б. Шеңберінің диаметрі. Егер А нүктесінің координатасы 3-те 7 болса, міне А нүктесінің координатасы белгілі екен. Қазір жазып қояйық. А нүктесінің координатасы 3-те 7, ал Б нүктесінің координатасы 5-те минус 1 болса, шеңбер центрінің координатасын тап дейді. Міне оның координатасын сұрап отыр. X, Y белгісіз. Ал жаңағы бірінші тапсырмадағыдай оңай ғой, яғни екі нүктенің дәл ортасында OB мен OA тең ғой радиустар, радиус болғаннан кейін. Яғни мына X-тің мәнін табу үшін мен жай ғана 3 пен 5-ті қосып 2-ге бөлем. Сонда бізде 8 бөлінген 2 4 болады. Келесі Y-тің мәнін табу үшін 7 мен минус 1-ді қосып 2-ге бөлем. Ол бізде 6 бөлінген 2 тең 3 болады. Сәйкесінше O нүктесінің координатасы бірінші X-тің мәні жазылады 4 те 3 болып табылады. Енді қараңыздар, келесі шеңбердің теңдеуін сіз жазыңыздар дейді. Шеңбердің теңдеуі. Жалпы шеңбердің теңдеуінің формуласы қалай? Мен дайындап қойдым. Шеңбердің теңдеуінің формуласын жазуға болады, егер де центрінің координаталары белгілі болса. Центрдің координаталары белгілі болса, былай істейміз. Мысалы, центрдің координаталары мысалы X0, Y0 болса, центрдің координаталары X0, Y0 болса, онда біз мына жерден x азайту x0, y азайту y0 квадраттары тең, мынау радиустың да квадратын тең деп жазып қоюымыз керек. Бұл формуладағы x0, y0 дегеніміз центрдің координаталары. Бізде енді жай ғана x, y болып тұр ғой. 4 пен 3. Яғни мына жерде қазір біз x так, шеңбердің теңдеуін жаза берейік мына жерге, я. X азайтылған мынау центр жаңағы біздің оның x азайтылған 4-тің квадраты қосылған y азайтылған мінекей мынау 3-тің квадраты. Егер де балалар центр сөздерде минус шығатын болса, минус 4 болып, яғни керісінше плюс 4 деп жазасыздар. Соған минус деп тұрғаны. Енді бізге мынаға радиустың квадратын жазуымыз керек. Радиустың квадраты дегеніміз радиусының ұзындығы, кәдімгі радиустың ұзындығы қанша бірлікке тең екендігін табуымыз керек. Оны қалай табамыз? Бізге радиус ретінде мынау AO кесіндісін алсақ болады. Мынау AO кесіндісін немесе OB кесіндісін, екеуін біреуін таңдап, соның ұзындығын тапсақ бізде жеткілікті. Жарайды, біз OB кесіндісін алайық. OB кесіндісін алайық. Балардан бәрін өшіре саламын. Өшіре саламындағыны бізге енді қазір тек керек болып тұрған мынау кей OB кесіндісінің ұзындығын табу керек. Кесіндінің ұзындығын қалай табамыз? OB так, не өкетті, неге жақалып кетті? OB кесіндісінің ұзындығын қалай табады? OB кесіндісінің ұзындығын табу үшін былай істейсіздер балалар. Мынау бізде мынау x-терін азайтып квадраттайсыздар. И сосын қосасыздар. Формуласы былай. Мысалы, мынау x1, y1 болатын болса, мынау x2, y2 болатын болса, сандардың 4 пен 3, 5 пен минус 1 деген, онда x2-ден x1-ді азайтып квадраттайсыздар, қосу y2-ден y1-ді азайтып квадраттайсыздар да осыны түбір астына шығарасыздар. Міне бізде осы жаңағы формуласы. Координаталар берілген, вектордың жаңағы ұзындығын табу. Сәйкесінше біз былай істейміз. OB тең 5-ден азайтамыз 4-ті. 1 қалады, 1-дің квадраты деп қоямыз. Минус 1-ден азайтамыз 3-ті. Минус 1 азайту 3 деген қазір бізде минус 4 болады. Минус 4-тің квадраты бізде 16 болады. Минус 4-тің квадраты 16. Сонда 16-ға 1-ді қосатын болсақ 17. Міне радиусымыз жаңағы 17-ге тең болды. Демек мына жерге біз 17-нің квадратын жазуымыз керек. Міне OB дегеніміз бізде радиусқа тең ғой. R деп қояйық. R-дің квадраты, яғни 17-нің квадраты деп жазуымыз керек. Міне балалар, осындай тапсырма түсінікті айттым деген ойдамын. Түсініксіз болып қалатын болса сұрақтарыңызды қойыңыздар, немесе екінші нұсқа видеосын көріңіздер. Ол жерде де тағы да түсіндіретін боламын, жалғастырайық. Үшінші тапсырма. Мына теңдеулермен берілген екі шеңберді салып, олардың өзара орналасуын анықтаңыздар дейді. Қараңыздар, теңдеуді шеңбердің теңдеуін қалай берілген? X минус 5-тің квадраты қосылған Y минус 3-тің квадраты тең. Мына 4-ті балар мен 2-нің квадраты деп жазамын. Өйткені естеріңізде ма, алдыңғы есепте
радиустың квадраты жазылады деген сөз. Яғни радиустың өзі 2-ге тең деген сөз 4-ке емес, 2-ге тең. Келесі екінші шеңберіміздің теңдеуі x. Бұл екінші теңдеуді бар ғой, көк түспен жазайыншы. X минус 2-нің квадраты, сосын бар y плюс 1-дің квадраты, тең 9-ды балармен 1-ден 3-тің квадраты деп жазамын. Сәйкесінше қараңыздар, сәйкесінше қараңыздар. Мына жерде бірінші теңдеуде радиус 2-ге тең. Екінші теңдеуде радиус 3-ке тең. Жарайды, бұны екінші радиус деп қояйық, мынаны бірінші деп қояйық. R1, R2. Енді осы екі шеңбердің маған центрлері керек. Центрлерін қалай тапсақ болады? Мен кішкене мынаны сол жаққа қарай ысырайын. Сол жаққа қарай ысырып, радиусты былай қойып қояйық. Енді центрлерін қалай табамыз? Яғни бірінші шеңбердің центрін O1 деп қояйық. O1-дің X пен Y-ін табу керек. Келесі екінші теңдеудің де қазір бізде X пен Y-ін табу керек. Оны қалай табамыз? Мына жердегі минус 5, минус 3 дегенді сәйкесінше мына жақшаның ішіне керісінше таңбалармен жазамыз. Минус 5-ті плюс 5 деп, минус 3-ті плюс 3 деп. 5-те 3 деген бірінші шеңбердің радиусы. Келесі екінші шеңбер, мысалы, минус 2-ні 2 деп қоям. Радиус емес, центрдің деген ғой. Плюс 1-ді мен минус 1 деп қоям. Міне, демек мынау центрдің координатасы, мынау радиусы, центрдің координатасы, радиусы. Енді осы екі шеңберді салып дейді, салуға кірісейік. Сала аламыз, тек қана центр белгілі болса, және де радиусы белгілі болса, біз таптық, енді салуға кірісейік. Так, сары түспен көріне ме екен мына жерге салсама? Сары түспен көрінбей қалады ғой. Мен мына балар сары түспен жасағанымды мен қызыл түспен салам суретте, иә? Яғни 5-те 3, x-тің орнына 5-ті іздеймін, y-тің бойынан 3-ті іздеймін. Сонда мінекей, біздің бірінші шеңберіміздің радиус центр O1. Келесі екінші көк түспен, мынандай көк түспен салайық. Ол 2-де минус 1, x-тің орнынан 2, y-тің орнынан минус 1-ді іздейміз, мінекей. Бізде O2. Енді мынау радиусы 2-ге тең болды ғой, бірінші. Сонда 2 бірлік. Соға қарай 2 бірлік. Жоғары қарай. Сонда радиусы 2-ге тең болатын осындай бір шеңбер салуымыз керек. Циркульдің көмегімен өздеріңіз әдемі саласыздар деген ойдамын. Келесінде радиусымыз келесі екіншісінде 3-ге тең. Яғни оңға қарай 3. Былай 3. Былай 3-ге тең, былай қарай 3-ге тең. Осындай бір шеңбер пайда болады. Көрдіңіздер ма? Так, негізінде екеуі қиылысу керек бір-бірінен. Мен дұрыстап әдемілеп салайыншы. Так, O1, O2 белгілі. Мен былай мына бір құралдың көмегімен. Мінекеңіздер. 2 деді ма? Демек, былай өсіріп қоямыз. Болды, міне әбедемі болып салынды. Келесі көк түспен радиус 3 болатындай салу керек. Радиус 3 болатындай. Так, ол қалай ол? Міне радиус 3 болатындай. Былай. Міне 3 клетка. Былай 3 клетка. Жоғары 3 клетка. Солға қарай 3 клетка. Міне кеңіздер. Сонда балалар, міне ровно салатын болсаңыздар, 2 теңсіздік. Ой, қандай теңсіздік қалай ау? Алгебра сабағында теңсіздікті айтып, теңсіздік деп айтып шатасып жатырмын ба? Екі шеңбер бір нүктеде қиылысады. Екі шеңбер бір нүктеде, ой, қиылысады емес, жанасады. Олардың өзара орналасуын анықтаңдар деп, өзара жанасады деп жауап бересіздер. Жанасады. Қиылысады деп айтасыздар, егер де былай болса. Екі нүктеде қиылысады, былай болатын болса мінекей. Ал жанасқан кезде бір ғана ортақ нүктесі болады. Қиылысқан кезде екі ортақ нүктесі болады. Жанасқан кезде бір ғана ортақ нүктесі болады. Егер былай бөлек бір нүктесі де ортақ емес болатын болса, онда жанаспайды деп жауап бересіздер. Біздің жағдайымызда есепте орналасу өзара жанасады деп жазып бересіз, жазып қоясыз жауабына. Міне балалар, осындай тапсырма. Түсінікті болса комментарийге жазайық, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, барынша жауап беруге тырысатын боламын. Негізі қиын тапсырмалар емес. Келесіне өтейік. Келесі 4-тапсырма, мына жерде ABC-дің нүктелері берілген.
Мен қазір берілген кішіні өзгерттім, есеп қате құрастырылып қалыпты. Сондықтан яқта сандар бір түрлі болып тұрғаны содан. Жалпы былай, осы берілген төбелер бойынша трапеция салу керек. Так, ABC-де болады тік бұрышты трапеция екен. Келесі соңғы тапсырма. ABC-де нүктелері табаны AB және CD болатын тік бұрышты трапецияның төбелері дейді. Трапецияның ортасы сызығы мен ауданын табыңыз дейді. Жалпы бірден осы нүктелерді белгілеп бастап кетейік. 6-шы сыныпта өткен 6-шы сыныпта өтілетін тақырып қой осы нүктелер бойынша кәнекей. A нүктесін салайық. -6-та 3, x-тің бойынан -6-ны іздейсіздер, y-тің бойынан 3-ті іздейсіздер. Байқасаңыздар, мінекей бұл бізде A нүктесі болады. Міне -6-да 3. B 2-де 3, x-тің бойынан 2-ні, y-тің бойынан 3-ті іздесеңіздер, мінекей B. C нүктесі 4-те -3 дейді. X-тің бойынан 4-ті іздеп, y-тің бойынан -3-ті іздейтін болсаңыздар, мінекей C. D -6-та -3, x-тің бойынан -6, y-тің бойынан -3-ті іздейтін болсаңыздар, мінекей D. Жалпы нүктені бүтіп осылай салу қиындық тудырмайды деген ойдамын сіздерге. Енді осылат қосамыз. Қоссаңыздар тік бұрышты трапеция шыққаны көрінеді. Енді трапецияның орта сызығын бірінші табайық. Орта сызығы дегеніміз екі осы бүйір қабырғаларының орталарын қосатын кесінді. Қарап отырсаңыздар, AD кесіндісінің ортасы мына жерде. E деп қоятын болсақ, BC кесіндісінің ортасы мына жерде. K деп қоятын болсақ, осы екі кесіндісінің ұзындығын табу керек, орта сызығы болатын болса. Енді көріп тұрғандарыңызды, -6, мынақта 3, 6-ға 3 қосатын болсақ, 9 бірлікке тең болады ұзындығы. Санай салсаңыздар болады, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ұзындығы 9-ға тең, орта сызығының мәнін таптық мінекей. Енді келесі кезекте, бізге ауданын табу керек. Трапецияның жалпы ауданын табатын формуласын қолдана салсақ та болады. Трапецияның ауданын табу формуласы ол табандарын қосып, екіге бөліп, биіктікке көбейтеміз ғой. Табандар деп тұрғанымыз бұл жердегі AB мен DC. AB кесіндісінің ұзындығын табайық. Мынау кесіндінің ұзындығы. Байқасаңыздар, бұл бізде 8-ге тең болады. 8-ге тең қосылған. Мына кесіндінің ұзындығын табайық. Бұл бізде 6 бірлік, оң жағында 4 бірлік, сонда 10-ға тең болады. 8-ге 10-ды қосып 2-ге бөлеміз. Енді биіктік керек. Биіктік дегеніміз мынау кесіндінің ұзындығы. Бұл бізде мына қабырғаға тең. Бұл 6-ға тең деген сөз. Сонда 6-ға көбейтеміз. 8-ге 10-ды қоссақ 18, 18-ді 2-ге бөлсек 9, 6 жердегі 9-ым сонда 54 бірлік квадрат деп жазсаңыздар болады. Сантиметрмен берілмегендіктен. Міне балалар, осындай тапсырма түсініксіз болса, екінші нұсқа видеосын тағы да қайталап қарауға кеңес беремін. Каналға жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Келесі тәжірибе видеоларын өткізіп алмас үшін лайк басып, комментарий қалдырып отқан, қолдау көрсетіп отқан көрермендеріме көп-көп рахмет. Ондай көрермендермен де жетеді. Құдайға шүкір. Сондықтан сіздерге көп-көп рахмет айтамын. Сіздердің арқаларыңызда актив бар. Сондықтан тәжірибе видеоларында кездескенше.